Еңбектің ебін, диханшылықтың көзін тапқан мырза шөлдіктер биыл 1000 гектарға көгенсе еккен, басым бөлігі 40 қабат. Қыса ауасына қарамай ерте әрекетке кіріскендер көктем шығысымен табысқа кенеліп отыр. Ағымдағы жылы Мақтаарал ауданында 800 гектар аумаққа 40 қабат егілген. Ақпан айында егілген өнімдердің алғашқысы пісіп жетілген. Дәл қазір егістік алқабында оларды жинау жұмыстары жүріп жатыр. Жуығарада дәл осы өнімдер Мәскеуге экспортталады. Өнімге сұраныста жақсы, 40 қабатты шетелдік кәсіпкерлер егістіктің басынан әкетіп жатыр. Келісі 125-150 теңгеден. 5-ші декабрь күні теплицаға ектік. Теплицаға сеуіп шығарып алдық. Одан кейін оны пикропқа жасадық. Содан кейін барып, көшет болғаннан кейін 59-60 күннен кейін поляға шығардық осы алаңға. Бұның еңбегі көптеу. Мақтаңды еңбегі көп па, қай нәрсенің болса да. Бірақ бұның пайдасы ерте көктемде қазір мысалы, ақша жоқ кезде ақша. Осыған орай егістік алқаптарында 58 бригада құрылып, онда 900-ден аса жалдамалы жұмысшылар еңбек етуде. Жалпы аудан бойынша 32 мың гектар жерге түрлі дақылдар егілген. Бұлар ұтылмайды. Мақтаның есебінен бір сол себепті қазір көп бұл шаруалардың көбі осы көмегіне бет бұрылып жатыр. Шаруалар осы уақытқа дейін мақта өсірумен айналысқан. Айтуларынша жердің құнарын арттыру үшін ауыспалы егістіктің пайдасы көп. Дихандар жыл соңына дейін тағы да күздік 40 қабатты егіп, екі рет өнім алуды жоспарлап отыр. Жұлдыз Жасұзақ, Жұмахан Надыров, Нар Ньюс, Мақтаарал ауданынан.